Достар, сіздермен бірге Ертай. Бүгінгі видео күшті болады деген ойдамын. Так, біз Индонезия серверімен, міне, кіріп отырмыз. Қазір Индонезия серверімен кіреміз и сіздерге новыйдан шығатын заттарды көрсететін боламын. Әне, басында «Регион Индонезия» деп тұр. Ойбай, басылып кетті ғой шоп. Так, міне, қазір миы шайқалып шайқалып быт, қазір түзеліп алсын. Так, молай деймін. Так, болды, все, болды, болды. Кеттік, шопқа кірейік енді, шопқа. Tá sentindo a energia? На. Так, бізде, в общем, мынау бар ма еді? Жоқ екен. Онда сол шығады. А, иә, новыйдан сол шығады. И сосын новыйдан мынандай шаш шығады и мынандай шапка шығады и мынандай не, ой, кепка и мыналар шығады. И тағы да мынандай технический набор шығады. Мынау тағы да сондай. И мынау халявный, әлгі ойнасаң беретін, соның наборы шығады екен. Мынау шығады, мынау шығады, мынау шығады. Так, мынау шығады, мынау, мынау, мынау. Сосын мынандай набор шығады, мынандай набор шығады. Мынау шығады. Мынау бар ма? Бар сияқты, иә, бар екен. Так, наборлардан мына олд, мына қасында бір аяз ата тұр ғой, ол сол набор бар ма біздің серверде, білмеймін. Так, енді біздер, ой, так, мынаған кіреміз. Міне, осындай кереметтей, осындай наборлар шығады. Міне, жаңағы набордың полный. Міне, ой, бұл бар екен. Так, міне, осындай набор шығады. Міне, осындай набор шығады. Еще мынау бізде бар, менде де бар. Все, бітті. А енді сіздерге, міне, новый стена. Бұл серверде уже магазинге шығып кеткен 1000 алмазға, 1000 алмаз. Так, осындай рюкзак шығады, қарапайым ғана рюкзак, несі күшті. Так, міне, осындай доска и скин шығады. Міне, осындай парашют шығады екен. Осындай, мынандай рюкзак. Мына рюкзакты білетін шығарсыздар, пополнениеға шыққан 100 алмазға. Енді сол 500 алмазға шығады екен. Міне, мынау халява берген, енді ол да магазинға шығады екен. Так, енді біздер, а, тоқтаңыздар, ең басты магазиндегі затты көрсетуді ұмытып кетіппін. Так, так, а, міне, коллекция. Коллекциядан эмоцияға кіреміз. Міне, кунг-фу, өте мықты эмоциялардың бірі. И мынау, атын білмеймін, мощь эмоция. И, достар, жарнама, жарнама, кешіре қойыңыздар. Так, міне, и осындай форсаж 350 алмазға. Үлгеріп қалыңыздар, ақшаларыңызды жинаңыздар, жақында шығады, осыларды алып қалыңыздар. Так, міне, о, настройкаға басылып кетті. Так, достар, міне, енді джекпотқа да келдік. Мынау бар, осы алмазный джекпоттың приздарын қарап өтейік. Міне, приздары маги, о да, и какой-то мынандай набор, мынандай, мынандай, мынандай набор, мынандай набор, мынандай, мынандай, мынандай набор, мынандай набор и мынандай набор бар екен, мынандай набор. Ал мына набордың үсті бар менде ана аккаунтымда. Міне, осылай. Оружейный джекпот, оружейный джекпот, міне. Оружейный джекпот әлгі сары АВМ бар еді ғой бір. Соған скин бар екен. Мыналардың бәрі бар. Міне, МП40-қа да скин. МК-ға ең күштісі, достар. Мынау граникке де скин бар. СВД-ға скин, ойлаңыздаршы. СВД. Вообще. М14. Гранаталар, мына гранатаны көрейік мысалы. Бізде жоқ. Артатына не? Так. Міне, осындай заттар енді. Мынау бізде бар шығар, иә, бар. Міне, бұда да осындай. Енді, достар, мынау біздің инкубатор ғой, иә, кәдімгі инкубатор. Оларда екі инкубатор болып жатыр. Міне, тағы да бір инкубатор. Міне. Міне, осындай инкубатор. Мынау қасқыр атқызу. Все. Енді золотой джекпоттары, міне, біздегі золотой джекпоттың олы. Бұның приздарын қара десеңіздер, қараңыздар. А24, Антонио, Мигель, Тимур, мынаның атын білмеймін, Никита, Оливия, Форд. Ойлаңыздаршы, еще мынау обрезге скин, грозаға скин, СКС-қа скин, М14 бар бізде, МП5-қа скин, Скарға да скин бар, ойлаңыздаршы. Скарға да скин бар. Так. Енді осындай бір бізде міне, осындай шығады бізде енді жақында. Мынандай да шығады. Осындай бірдеңке шығады. Стена ма, не, түсінбей қойдым мен. Стена ғой деймін. И сковородкаға айырбастайтын доскаға. И мына АК дракон ба, не, М14 катаклизм екен. Міне, оларды алу үшін мынаны орындау керек. Мен соларды алам. Мынандай, а, жоқ, бұл басқандай екен. Мына наборлар бар екен. Мына набор. Сонда мынау әлгі питомецтікі. Ойбай, ойбай, достар, айырбастамаймыз. Мына граната ма, стена ма, соған жинаймын. Міне, анау бағанағынікі, мынанікі. Мынау Кводи, кірсең осыларды береді. Кводин деп тұрады ғой біздегі сол. Мынау да сол ғой деймін. Білмеймін, осындайларды береді. Так, достар, міне, земляной емка. Солардікі. Мынаны түсінбей қойдым. Эспортс деп тұрады. Еспортс. Еспортс гильдиясыныкі ма, білмей, түсінбедім ғой. Соларға арнап шығарған ба. Так, мынау не, көреміз. Free Fire All Stars. Так. Түсінбедім. Так, достар, түсінбедік, түсінбедік. Жарайды, шығып кетеміз, миды ашпаймыз. И мынаны кіріп көреміз. Интернет болып кеткен ғой Free Fire'да мыналарда. Интернет деп қойып кетемін андай. В общем, ештеме болды. Так, мынау не? All Stars. Тағы да не шыққан? О, бәле. Әйтеуір шығара береді екен. Так, мынаны көреміз. Так, мынаны көреміз. Мә. YouTube шыққан ба, не? Прикинь, достар, YouTube шығыпты. Free Fire'да YouTube көруге болады. Өткізілген тікелей эфирлер дейді. Міне, қазір болып жатыр. Біреусін көрейік пе? Көрмей қояйық, өздеріңіз көретін шығарсыздар кіріп. Ё-моё. Кәдімгі YouTube, достар, жазып іздеуіңе болады. Вообще базар жоқ. Мощь шығарыпты Индонезия серверіндегілер, бастарға тістейді екен. Так, мыналар нелер? Шықсын қазір. Мыналар нелер тағы? Мына олд кездер. Достар, енді осындай болды, все, шығамыз енді бұдан да. Мыналар бағанағы наборлар. Мынандай бірдеңке шығады екен, Рамадан деп тұр. Ойлаңыздаршы, Рамадан айы. Индонезиялықтарда біле ма, мешіт тұр. Так, осындай заттар. Ал енді сіздермен болған Жетпай Сейіл. Бүгінгі видео бітті, сау болыңыздар.